Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Alco.kz. Бүгін біз қарапайым Майнкрафт 6-ын жалғастыратын боламыз. Енді көрермендер айтқандай, ферма салшы дейді. Қандай ферма екенін айтпады. Былай өзіміз мал фермасын жасайтын боламыз. Бізде соншалықты мал көп емес, бірақ сонда да үлкен қылып жасап жатыр. Міне алдарыңызда күнделікті білесіздер, Қуаныш менің оң қолым. Өте керемет құрылысшы, маған өте көп көмегі тиді. Бұл балаға мың алғыс. Енді өйстіп үстін салып жатыр бұл Қуаныш. Енді мен міне мынау жылқының заты, мінетін зат, оны қайдан тауып алдың десең, читтен алдың ба деп читтен алдым деп ойлап қалмаңыздар. Мен читтен алған жоқпын. Сіздерге міне дәлелдеп берейін. Міне бұл жерде міне мынандай қармақпен мына қармақты қойдым. Мына жерге қойын. Қармақпен аулап отырсам, міне мынау қармақ келіп түсті. Білмеймін, осымен аулап көрген, бір кезде осындай түсті маған. Өте керемет сәт болды. Мен өте қатты қуандым. Енді осыны түсіндіре жатайын. Сосын достар, көп лайк басып жатқандарыңызға рахмет. Смело лайктарыңызды басып жатсыздар, аямай. Өте рахмет. Енді бізде 18 подписчик, енді біз 15 лайкқа шейін жеткізе алатын шығармыз достар. Сөйтіп жинайық, келесі бөлімнің 15 лайктан кейін келесі бөлімді шығаратын боламын. Сол үшін көп лайк жинап беріңіздер маған. Және де подписаться астындағы қызыл кнопканы басыңыздар, және де қоңырашаны басып қойыңыздар. Онда менің видеоларымды көріп тұрасыздар шыққан бойда. Мына фоны біртүрлі болып тұр, не екенін білмеймін. Мынандай достар, ертең футбол ойнаймыз ертең. Так достар, өте керемет болып тұр, иә. Үй жақ мынау біздің фермамыз. Енді мен үй жаққа барып қайтайын. Так достар, так ой, түсе берсем болады екен. Так достар, мына фоны жаман болып жатса, сіздер мені кешіріңіздер. Білмеймін, өз-өзіме өйстіп қуып кетіп тұр өйстіп. Так, сіздерге мына алаңның толық біткенін көрсетейін мен, достар. Алаңның толық біткенін көрсетейін, достар. Қазір барамыз. Міне, мынандай жерден көрермендер. Мынандай жерден көрермендер деп келеді. Фок етіп отырады. Міне өте керемет. Мынау не деп ойлайсыздар? Ағаш қой. Бұл біздің өзімнің фантазиямнан тапқан затым. Киімдер бәрін тастап тастаймыз. Мынандай заттардың бәрін лақтырып тастаймыз. Сундукке салып, пустой қолмен. Қазір тұра тұрыңыздар. Так, міне пустой қолмен жүгіреміз. Екі жақта міне бұрышқа тақалып тұрамыз. Ар жақта мына Қуаныш тұрады. Мана ойнап көргенбіз. Мен ұттым жалпы оны. Міне осы тақалып тұрамыз да 1, 2, 3 дегенде жүгіріп барамыз да. Мысалы, блокты аламыз. Кімге блок түседі, сол мына қақпасына қарата салу керек те, қойып бүйтіп. Ал мына блок түспей қалған бала оны мынандай затқа жақындатпау керек, қақпа жағына қарата бүйтіп ұрып өлтіріп тастап, оны өзің апарып жүріп барып мына жерге қою керек. Сондай қызықты ойын. Сосын достар, кәдімгі футбол сияқты бір ойнап көрдік. Оны ютубқа салайын ба, салмайын ба, бір қызық. Карта жазып алдым да, сондай өте керемет футбол ойнадық. 2 адам болды. Соны салайын ба, салмай ақ қойайын ба, достар. Так. Сосын Қуаныш ол кезде жынданы ойнай алмай қалды. Ойнай алмай қалды сол кезде. Көреміз. Сал десеңіздер салам, салма десеңіздер салмайым. Сосын осы
Сарғада тұратын адамдар бірге менімен сол футбол ойнағыларыңыз келсе, әрине өзі ВК парақшама жазыңыздар. Айбын Иманқали деп тұрады, соған тіркеліңіздер. Так, достар, болды, айтарым сол. Міне фирманы да бітіретін шығармыз бұйырса. Өте керемет фирма болды. Міне қараймыз, достар. Қандай көңілдеріңізден шықты ма? Так, фирмамыз. Енді малақ белейін бе? Я дейді. Қазір малақ белейін мен онда. Так, достар, күте тұрыңыздар, тез мал алып беруіміз керек. Мари. Менде бар жалпы заттар. Алып берейін. Бірінші тауықты ертіп келейік онда. Кеттік жүр тауықтар. Так, күте тұрмын мына жақта. Бірде-бір балапан шықпады. Кеттік жүрін. Кетсіңдер ме? Бәрін келіңдер, кеттік жүр. Өлмекші. Көмектес. Мә, тауықтар батып жатыр. Беріңдер, курицалар. Тауық, құтқар. Блядь, тауық қойды. Так, мен тауыққа көмектесіп жіберейінші. Опа деп жопасынан бұрсам. Тұл мынау бас теппейді екен. Опа, өлтіріп жібердім. Кешір, тезеріс бар дейді. Барма дейді. Терезе жоқ. Көке тек бізде бір тауық қосылады. Бір тауық қашып кетті, бір тауығын өлтіріп тастады. Ошым солай өкіді. Тауық берген. Қайсы тауық қора? Мынау ма? Достар, енді көпке ұзаққа созбай-ақ қояйық. Тіке жүр дейді. Неге? Тіке жүр. Не істеп жатсың? Достар, сіздерге бір күшті зат көрсететін боламын. Міне, мынау біздің картамыз. Өте керемет карта. Ойдан өзіміз жасап шықтық. Міне керемет карта. Қара, міне мына жақта ферма, мына жақта. Ой, достар, қазір. Мына жақта, мына оң қаптал жақта төмен жағында ферма бар. Мынау жол, үйіміз, біз тұрған, мына жақта кафе, біз тұрған, оның ар жағында менің үйім. Міне футбол алаңы ең әдемісі болып тұр, достар. Қараңыздар, осындай керемет болып келе жатыр біздің. Енді бұйырса қала қылатын шығармыз. Өте керемет заттар жасап жатырық. Енді қандай заттар жасайық, тек ферма бірдеңе дегенде емес, біздің қолданысқа керек заттарды айтыңыздар. Мысалы, бірдеңе полиция бөлімшесі, бірдеңе дәрі аурухана, сондай асхана, аспаз, бірдеңе, әйтеуір әртүрлі мамандықтар бар ғой. Бірдеңе істейтін. Сондай мамандықтарды айтыңыздар. Қазір мен күте тұрыңыздар, достар, тез жүгірейін. Осымен видеоны аяқтайтын шығармын. Достар, смело лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер, достар. Міне 10 минутқа жеткізбей. Неге жоқ? Не істейсің? Жоқ дейді. Айтшы, неге? Тілмен айта берші. Тілмен айта бер, Қуаныш. Жоқ дейді. Тілмен айтшы, неге? Не істейміз?
міне бұл заттар міне өте керемет достар, көп болдыңыздар. Енді видеоны аяқтайық дейді. Енді не жасаймыз ал көрейік ал. Енді ана інімнің жолын кеспей істеші ал. Не істейсің ал? Бол енді тез сал. Фоны да жаман болып тұр достар, сол үшін кешіріңіздер. Терезе керек дейді. Құрсыншы терезе керек дейді, асықпай істейміз өзіміз. Міне бастысы әйтеуір ферманы көрді, біздің достарымыз өте тәнті болған шығар. Міне сіздердің айтқандарыңыз бойынша енді жасадық қолымыздан келгенше достар. Смело лайктарыңызды басып арнаға тіркеліңіздер достар. Сонымен сау